Салтанат ханым айтып отыр, бұрын қазір батыстағылар ана әйелді босандыруды қазақтың бұрын ескі жолына алып келе жатыр деп. Егер осының барлығын ескерсек, мысалы батыстағылардың өзі тексеріп жатыр, қазақтың жеті атаға дейін қыз алмауы деген дұрыс деп. Бұл бәрі ескі заңымыз. Соның барлығы осы бесікке де байланысты айтылған. Соны өзіміздің бар дүниемізді өзіміз біліп, соны тексеріп, басқаларға осындай жақсылығымыз бар деп айта алмай жүрміз. Керісінше басқалар, шет жақтағылар соны біздің дүниеміздің барын тексеріп, біліп, Алманды шыққан осы Қазақстан отан екен, күлдің шыққан голландиялықтардың да осы Қазақстан алған сияқты, осы кейін бесігімізде дұрыс екен деп солар шығармаса, біз мына Ибрагим сияқты достарымыз тұрып алып, ата қазақтың барлығының несінің жамандығы осы бесіктен болды деп жүре беруіміз мүмкін. Мына бұл кісілер әзір жүзде отырғандар медицинада істемейді, медик емес. Бұл кісі инженермін деді, бұл кісі қазақ әдебиетінен ғалымын деді. Мына ортада отырған апай. Енді бұл кісілер айтып отыр, әзір медицина, бүкіл медицина. Мынау баланы қатты орауды тыйым салып отыр. Қатты орауды, тугой пеленаин дейді. Бесік сол тугой пеленаниеге жатады. Соның бір түрі. Оны бәріміз біліп отырмыз, көріп отырмыз. Тугой пеленание. Енді әз шешіп қойды. Оны керегіміз. Тугой пеленание жатады. Сондықтан медицина, уже ғалымдары, бүкіл медицина министерство тугой пеленанияны запрет қып отыр. А бұл кісілер әзір өз сөздерімен енді біздің бесік дұрыс дегенге келтіріп отыр. Сонда медицина мен бұл кісілер медицинамен сізге мынандай не істеуге болады енді мысалы осы жерде туады не істеу керек еді бұдан былай ұлттың келешегін ойлайтын болсақ дұрыс не істеуіміз керек қандай бір жолды таңдауымыз деп біз история деп бұны төбеге қойып қоюымыз керек тарихымыз мына ата бабаларымыздың пайдаланған бесігі киелі деп төбеге музей есебінде қойып қоюымыз керек та бірақ біз әзір тугое пеленанияны тыйым салуымыз керек мен сізге балаларымыз денсаулығы жақсы болса қан, аяқ қолы қимылдап денесінде қан дұрыс жүгіріп дұрыс өсу үшін дұрыс ұғым болу үшін мен ойлаймын бесікті Ибрагим бесіктен қорлық көріпті әркімнің өз ойын айтуға қатысы бар танып тастаған шығар бала кезінде мүмкін медицина бар ғой медицина бүкіл барлығына жаңағы әлгі запрет жасайды деп отырсыз ғой тыңдаңыз оны зерттеген жоқ бірдеңе қылған жоқ жаңағы сіздің айтып отырған тугой пеленеде біздің медицинамыз айтып отыр медицинаның айтқанының да барлығы бірдей дұрыс деп неғылуға болмайды себебі бір мәселені қараңыз баяғыдан келе жатқан музейге қойып қойды бізде бүкіл медициналық оқу орындарындағы педиатрияның бүкіл несін жеке болып тұрған нәрсені жауып тастады осы біліп істеген нәрсе ме қараңыз балаларды тәрбие қазір общий медицина қосып қойды осыны біліп істегендерінің барлығын бірдей дұрыс деп қабылдай беруге болмайды бесіктің атам заманнан бері келе жатқан дүниені Ибрагим мырза апарып ана шатырға шығарып тастай алмайсыз қырық кісі бір жақ Ибрагим сондықтан педиатрияны медициналық оқу орындарынан алып баста деген шешім шығарып отырған адамдар біздің бесікке бөлеме деп бізге жаңағы нұсқау беруге ешқандай қақыс жоқ деп есептеймін мына мен бір ауыз сөз айтайын енді сіз қайта қайта жаңағы педиатр деп қоймадыңыз ғой біздің ата бабамыздан келе жатқан бұл салт дәстүріміз мына бауырым айтып кетті үш күннен кейін бесік той жасайды деп бұл анадан ананың құрсағынан шыр етіп түскенде нәрестенің бесікке жауырыны тию керек біз қазақпыз біз салтымызды ұстауымыз керек біз дінімізді білмей тұрып біз қазақтық салтты біле алмаймыз ол үшін бірінші дінімізді танып алсақ содан кейін барлық қазақ салтқа келеді деп ойлаймын содан кейін сіз жаңағы айтып отырсыз педиатр деп мысалы енді жас нәрестелер мына жаңа ғана құрғақ жөргекпенен барып жатыр ғой құрғақ жөргекпен барып жатқан рас ол енді салақтықтары ол енді байлап қояды да сөткесіне бір ақ шешеді мүмкін үш сөтке де бір ақ шешер енді оны өзіміз пайдаланып жатқан жоқпыз ғой сондықтан жаңа мына мысалы кішкентай бөбелер барып педиатрларға докторларға барып жатқанда жаңағы екпе салады дағы сол екпеден де ауырып нәрестелер көбіне екпеден де шығып жатыр ол жағын да қарастырып қойыңыз педиатр деп дұрыс педиатрменен қазақшылықты салыстыруға болмайды
Совет заманда беске тыйым салынган эмес ешкашанда. Барлыгыбыз сол бесикти өстүк кой. Мисалы, ауыл аралап жүрөтүн бесиктер болатын. Бесикке элдер таласатын. Мынау өйткөнү бесикти эң алдымен жасайды неден? Агачтан жасайды. Жаңа асылап айткандай. Талдан, өрүктен, мына икеми, мына жаңагы бесикти жасауга ыңгайлы, ыңгайлы агачтын түрүнөн жасайды. Яғни, оны жасайды кашан бесикти? Мына туңгуш бала тууганда. Сону ырымдап адамдар бір-бірінің соңынан жүреді. Ана одан кейін 10 бала туыпты, одан кейін 15 нәресте туыпты деп, сол ана бесікті қара шаңырақпен қатар жүретін нәрсе ол, мысалы. Сондықтан бесіктің қасиеті зор. Зор. Ал енді бүгінгі таңда, енді әрине біз барлығымызна модернизация дейміз, глобализация дейміз, соң тәлкегінде кеткен қалыптар. Аналарға ыңғайлы деп отырмын, аналарға ыңғайлылықты іздеп отырмын. Ыңғайлылықты іздеу керек неден? Дәстүрден. Тәрбиеден, салттан, салт дәстүрден мысалы. Ал жаңағы мен мына қарындасым сайты бұл. Бұл кісі өйткені оқығандығы көрініп тұр. Бұл ана күні бойы баласын кигізіп қоймайды. Тіпті баласын педиатрдың кеңесіне сай дер кезінде үйреткен, ананы шешіп үйреткен. Ал біздікі не? Салақтық бар, әсіресе ауылда. Ал енді сіздер мән беріңізші жаңағы жөргектерге, жасанды жөргектерге. Ол қаншама экологиямызды құртып жатыр. Күніне қаншама жөргек тасталынады дәретпен. Оған сіздер мән бердіңіздер ме? Ибрагим мырза, сіз оны есептедіңіз бе мысалы? Есептедіңіз бе? Мусор, сонда бүкіл планетамызды біз мусорға айналдыру керекпіз. Оның сондай да қырлары бар. Әрине, өйткені біз жан жақты қарау керекпіз бұл мәселеге. Ал енді бесіктен зиян шеккен қазақ көп жоқ. Енді өзімізде міне баламыздың алды елуге келді, со бесікте тәрбиеледі. Спорт десең спортқа желіп тұр, басқа десең басқа желіп тұр, ешқандай денесінен немесе миынан гранат тапқамыз жоқ. Бірақ адамдардың денесінің үлкен болуы, кіші болуы, ол өздерің білесіңдер ғылыми жақтан азиялықтар кішкене болады, еуропалықтар үлкен болады, ал ана америкалықтар одан да дәу болады, африкалықтар тағы сондай. Соның үшін оны біз бесіктен көруімізге хақымыз жоқ. Бесік деген өзіміздің жанұямыз. Мына ғасырлар алдын, 2-3 ғасыр, 5 ғасыр алдын қазақтар ұзын бойлы болған ғой, 2 метрден. Енді қынағы кішірейіп қалдық. Егер бірақ ол кезде жерге қонмады, ол кезде 100% бесік болды. Бесікті, бесікті әркім пайдалана ма, пайдаланбай ма, ол өзінің құқығы, өзінің проблемасы. Мен лично өзім ешқашан пайдаланбаймын бесікті. Ол мен үшін история. Сіз балаларыңызға немерелерге біреуге пайдаланба деп айта алмаймын. Бірақ өз балдарымды, немерелерімді болса бесікке жатқыздырмаймын. Ал сіздер өздеріңіз білесіздер. Бесік туралы мәселе көтергендеріңіз өте орынды да. Неге десеңіздер, қазақ халқы өзі дана халық, әрі қазақ халқында қазір сауатсыздық жоқ, жойылған. Сондықтан біз әжелер де, аталар да осында отырған және бізден өткен ұрпақта сауатты, біз білеміз ненің пайдалы, ненің зиян екен. Бесік орынды нәрсе, оны еш нәрсемен еш уақытта алмастыруға болмайды. Бүгінгі бағдарламамызда бесік пен балалар жергілікті талқыладық. Екеуі де бала күтіміне қажетті нәрселер. Бастысы баланың денсаулығы болғандықтан заманауи жергілікті де дәстүрге сайып шығып бесікті де дұрыс пайдалана білсек, ұрпақтың денсаулығы салауатты болмақ.